Сәлеметсіздер ме? Бүгін бас құда мен құдағиға арналған төсбелгі жасап үйренеміз. Алдымен барын дайындап аламыз. Ол үшін фетр матасына негізімізді алып, басып, кесіп аламыз. Енді астарымызды дайындаймыз. Менде эко-кожа, кожзаменитель. Бұны да негізбен басып, сызып кесіп аламыз дайындап. Енді төсбелгімізді жинаймыз. Ол үшін фетрға алдымен негізімізді жабыстыратын боламыз. Дәлдеп қойып алып, алдымен бір жақ шетін узордың бетімен клей жағып жабыстырамыз. Сосын екінші шетін дәл осылай екіге бөліп жабыстыратын боламыз. Екі ұзын қауырсын жабыстырамыз. Менде ақ түстен. Астарына кожзам болады. Алдымен түйреуішімізді өткізіп аламыз. Екі шетінен екі тесік жасап, сол тесік арқылы түйреуішті өткізіп, содан соң бірақ астарды фетрге жабыстыратын боламыз. Кожаны да екі бөліп жабыстырамыз, себебі толықтай клей жағатын болсақ, орнынан қозғалып кетіп, қисық жабысып қалуы мүмкін. Сондықтан екі бөліп жабыстырған ыңғайлы. Енді төсбелгімізді әрлейтін боламыз. Ол үшін менде тамшы тәрізді кристалл тасы ортасына, шеттеріне жарты моншақ жабыстырдым узор бойынша. Жарты моншақтың орнына кристалдың кішкентай көлемінде кристалл кішкентай тастарын қолдануға болады. Осымен төсбелгіміз дайын болды. Аз ғана уақыттың ішінде тез жасалынды. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Сонымен қатар менде каналда дәл осы төсбелгілердің жасалу реті көрсетілген. Видеоның описаниясында сілтемемен өтіп, қайталап көрсеңіздер болады.